психологиялық ахуалды қалыптастырып алып, бірінші сабақты бастамасымен жақсы ма? Сәл жинақталып тұрайық. Енді қазір мына жерде әр елдің амандасуымен басталады, жақсы ма? Бір бірімізге осы әрекеттерді қайталаймыз. Бір-бірімізбен. Давай. Стиль поднять. Оқушылар осы тұрған жерімізде топқа бөлініп алайық, жақсы ма? Мына жерде әрқайсыңыз түстерді таңдайсыздар, сол түстің астынан сан шығады, сол бойынша екілік 0 санды, екілік 1 сан деген топқа топтаса қоямыз. Бір шеттен келіп таңдай беріңіз. Нешесі шығады, сол топқа барып отырамыз. Жақсы, бір аржақ, мына жаққа келіп кітап-дәптеріңізді алып келіп отырамыз. Кез келген түсті. Тез, уақыттамаймыз. Жарайсыз, 0-ге. Екілік 0 санына барып отыра қойыңыз. Апай, мына жаққа отыра беріңіз. Отыра беріңіз. Жарайсыз, барып, топтаймаңызды алып, топтаса қоямыз. Жақсы ма? Кәне, отыра қойыңыздар. Жақсы. Оқушылар, енді үй тапсырмасын пысықтау мақсатында Workflow бағдарламасымен тапсырма орындаймыз. Жақсы ма? Әр топтан 2 оқушыдан бір-бірлеп шығамыз. Жақсы ма? Бірінші, Азамат, келеу. Оқимыз, дұрыс жауапты таңдаңыз. Кодтаудың негізі әдістері. Әдістері дейді. Значит, неше әдісі? Сандық. Белгілейміз. Сосын дағы? 2 әдісі ме бар? Жоқ. Бар әдістер белгілейміз. Символдық. Көзбен көру жата ма? Жоқ, жатпайды. Ол сезім мүшелері арқылы. Апай, мен жайыш. Жақсы, келесіге. Ақпаратты қандай түрде ұсынылған дейді? Ана сурет қандай түрде ұсынылған? Қай ақпарат түріне жатады? Жоқ, дұрыс емес. Графикалық суреттер ғой ол жерде, оқушылар. Келесіге дайындап отырыңыз. Кодталған ақпаратты қалпына келтіру. Қалпына. Кодтаулы. Отырамыз. Декодтау. Еске түсіреміз. Так, келесі сұраққа. Так, суретте не бейнеленген? Ана суретте не бейнеленген? Жарайсыз, молодцы. Сосын, енді соңғы. Келе ойрайын. Компьютерді ақпаратты қалай қабылдайды? Компьютер ақпаратты қалай қабылдайды? 0 мен 1 арқылы. Жарайсыздар, оқушылар. Оқушылар, үй тапсырмасын пысықтап болған болсақ, енді мына сұрақтарға жауап іздеп қарап көрейік. Неліктен адамдар құпия кодтарды ойлап тапты? Шифрланған хабарламаны тілсіз оқуға болады ма? Егер сіз досым және әріпті немесе сөзді нөлдер мен бірліктермен жазуға болады ма? Қалай ойлайсыздар? Ойларыңызды айта беріңіздер. Азамат, айта қойшы. Неліктен адамдар құпия кодтарды ойлап тапты? Мысалы, мен кодты сөз жазсам, басқаларында оны білмеу үшін мен кодтармен пайдаланамын. Мысалы, бізде ASCII кодтармен пайдаланып мен жіберілемін.
Жақсы, жарайсыз. Тағы толтыратын оқушылар бар ма? Шифрланған ақпараттарды неліктен қолданды адамдар? Не үшін керек бізге шифрланған ақпарат? Ешкім біліп қоймау үшін. Тұра қойыңыз. Ешкім біліп қоймау үшін. Иә, яғни сіздің ақпаратыңызды ешкім білмеу үшін. Енді содан біздің бүгінгі сабағымыз келіп шығады. Екілік ақпаратты ұсыну. Бұл екілік ақпаратты ұсыну бізде 0 мен 1 деген сандардан шифрланып компьютерімізға келеді екен, сигналдар арқылы. Енді бүгінгі тақырыбымыз, дәптерді ашамыз, бүгінгі тақырыпты жазып аламыз. Екілік ақпаратты ұсыну. Енді оқушылар бүгінгі тақырыптың мақсатына тоқталайық. Бүгін сіздер компьютерде екілік санау жүйесі не үшін қолданатынын түсіне аласыздар, және сандарды және кескіндерді 0 және 1 арқылы қалай кодтауға болатынын білуіміз керек. Яғни бүгінгі сабағымыздың мақсаты осы. Осы мақсатқа жетсек, біз бүгінгі тақырыпты толық түсіндік деген ойға жетеміз. Енді жаңа тақырып бойынша бір видеоролик қарап жүріп, содан кейін сабағымызды жалғастырамыз, жақсы ма? Екілік ақпаратты ұсыну бұл ақпаратты тек екі символдың 0 және 1 көмегімен көрсету әдісі. Бұл жүйе барлық дерлік заманауи компьютерлер мен сандық құрылғылардың негізі болып табылады. Негізгі ұғымдар: екілік санау жүйесі, binary system, бұл екілік негіздегі санау жүйесі. Кез келген деректер, сандар, мәтін, суреттер, дыбыс, т.б. осы екілік жүйеде кодталады. Бит, екілік цифр, binary digit дегенді білдіреді. Кодтау әдістері. Ақпаратты беру тәсілі бойынша санды, мәтінді, дыбысты, графикал деп бөлуге болады. Компьютерде барлық ақпаратты компьютерге жазу үшін компьютердегі әрбір белгі, әрбір сан, дыбыс немесе видео дауылда бейне аударылу керек. Мұндағы 0 мен 1 биттер аталады. Олар екілік кодта 0 және 1 символдары қолданылады. Ақпараттың көлемін анықтау үшін ақпараттың өлшем бірлігі бит қолданылады. Бит ағылшын тіліндегі бинарий екілік таңба деген қысқарған сөз. Әдетте компьютер жадындағы деректер, ақпараттар, командалар жекелеген биттермен топтасқан 8 бит өлшемімен жазылады. Тізбектелген 8 бит 1 байт өлшемін құрайды. Хабардың ақпараттық көлемі. Осы жерде түсіндіріп кетейін өзім. Мына жерде сіздер бүгін екілік ақпаратты ұсынып жатыр, иә? Сізде екілік ақпарат дегеніміз 0 және 1 деген сандарды қабылдайтын ақпараттық жүйе. Енді екілік жүйеде отырғанымыз бізде 0 және 1 сандарын қабылдайды дедіңіз, иә? Және байт және бит деген бізде 27 сан. Сіздерде бит, килобайт, яғни ақпараттың өлшем бірліктер бар, иә? Оның 1 байтта неше бит бар екенін білеміз? 8. Иә, яғни біздің бір символымыз, бір әріпіміз 1 байтқа тең. Оның битке айналдыру үшін не істейміз сонда? 8-ге көбейтеміз. Иә, яғни мысалға деген, мысалы бір сөзді көрсет. Так. Мысалға информатика, информатика сөзінде неше символ бар? Санаймыз.
Неше символ бар? Яғни біздің 11 байтқа тең. 8 бейін. 8 көптен 11-ді көбейтеміз 8-ге. 88 бит болады. Яғни біздер байт пен битке айналдырған кезде осылай ақпараттық өлшемділіктерді айналдырады екенбіз. Түсінікті ғой, тақырып. Қазір осыған байланысты сіздерге тапсырмалар беретін боламын онда. Келесі тапсырмалар топтық жұмыс. Жақсы ма? Қазір топтық жұмысқа беремін. Топтық жұмыс тапсырмаларды беремін. Бұл жерде ASCII кодын қолданасыздар. ASCII коды 25 битте кітаппен жұмыс жасайсыздар. Топтық жұмыс бірге жақындап, соған сөз жазамыз. Не болса как 2 А4 беру қойын. Тапмай, сөздеріңіз мынаған жазасың, конечно, топпен жұмыс жасаңыздар. ASCII кодты ашамыз. Біріншісінде, топпен жұмыс жасамыз деймін. Мұнда жатып, жоқ. Бұл жерде неге ASCII кодпен кодтаймыз. Екінші код бар. Алина, сен жақында мынаған жаза беріңіздер. Сен біреуін мысалға мынаны тауып отырсаң, сен екіншісін таба бер. Ондықта газ береді. Жарайсыздар. Әрқайсыңыз сандарды бөліп алыңдар, сонда тез боласыздар. Барлығынан әріптер сөздер шығу керек жинақталған кезде. Алина, қысқасында жібер. Бұл уақыт мұнышылар мына тақтаға шығарып қойдым. Оқушылар тапсырма. 0-1. Size güzelliğini sağlaştılar. Sonra biriktiriniz söz шығу керек. Сөз шығу керек. Yani bir ikілік жуан сандары сөйлеп қалды сіздер тездетеміз. Қандай шықты? Қазақстан деген сөздерді сөйлемді шықпау бар. Қарнамыз, және оқушылар. Молодец, жарайсыздар. Так. Жақсы, сіздерге бағалау қарағым. Так. Ана жерде жазылды дискриптор ASCII кестесіне арқылы сөздерді декодтайды. Яғни екеуіне тапсаңыздар 2 ұпай деп топқа өздеріңізде қойып отырасыздар. Жеке-жеке. Топтық жұмысқа 2 балл қоясыздар. Бәрін орындарыңыз. Бағалау парағына өздеріңізді бағалап отырасыздар. Жақсы ма? Так. Аяқтайық оқушылар. Апай, жұмыс қалаймыз, ода Жоқ, топтық жұмыс бар. 2 балл қоясыздар. Сіздер орындап болдыңыздар. Қайне? Так, тоқтатамыз оқушылар дәл осы жерден. Сіздер аяқтап үлгермедіңіздер, өздеріңізге бір ұпайдан қойыңыздар. Жақсы ма? Жақсы ма? Бір ұпайдан қоямыз. Топтық жұмыс дегенге барлығымыз бір ұпайдан қоямыз. Екілік бір сан, иә? Жақсы. Енді оқушылар, сіздерге иә, сергіту сатын орындалар айтпашы. Шашап алдыңыздар ма? Бір сергіту сатын орындалар да осы жерде.
жақсы. Так. Бірде бас серік бар. Так, сергіту сәтіне орнымыздан тұрамыз оқушылар. Мына әрекеттерді қайталаймыз. Жақсы. Кәне, мына әрекетті бірге қосып. Алдына бір жүргізді. Жақсы, бір серік алған болса, келесі тапсырмаға оралайық, иә? екінші серік бар екен, тапсырма бар. Екінші тапсырма жұптық жұмыс. Екінші тапсырма жұптық жұмыс. Енді жұптық жұмыс екінші тапсырма. Жұппен орындаймыз, сіздер жұп болмаса, үшеуіңіз бір жұп бола қойыңыздар, жақсы ма? Кел, үшеуіңіз бір жұп бола қойыңыздар. Екеуіңіз, так. Жақында екеуіңіз бір жұптасып орындай қойыңыздар. Баламыз болып отыра тұрады, қазір бір тексереміз. Жарайсыздар. Жаза бер. Жарайсыздар. Байыпты бетке айналыруды жақсы түсініппіз, молодец. Кәні бір қарайын. Азамат Алина, өздеріңізге 2-3 ұпайдан жазыңыздар. Жұптық жұмысқа 3 ұпайдан. Сіздер. Барлығымыз бүгінгі сабақты жақсы түсінген екенбіз. Байыпты бетке айналыру. Әрқайсымыз өзімізге жұптық жұмысқа 3 ұпайдан қоямыз. Қойдыңыз ба? Жақсы. Енді үшінші тапсырма жеке жұмыс. Мыналарды ондық кодпен кодтаймыз. Енді жаңағы сіздерге екілік код еді ғой, енді ондық кодты пайдаланып, мына сөздерді шифрлаймыз. Жақсы ма? Ондық код қай еді? Неге жұмыс? Сол ASCII кодтар қолданылады, ондық кодтар соның қасында тұр, міне. Ондығын қолданасыздар енді. Ондық кодпен шифрлаймыз. Әркім жеке жұмыс, Тездетеміз, кәне? Жақсы, жарайсыздар. Ондық кодтаны қай бетте бар? ASCII кодтар, міне. Ондық код. Міне, жаңа екілік код, мынау ондық код. Енді сол санның қасындағы ондық кодтарды қолданамыз. Апай, 56-дан тоғын жазылдың аққансаңдар? Мысалға И деген әркім қай жерде тұр. Соны тауып аласыздар, жазасыз. Тапсырманы аяқтап болған болсақ, оқушылар кәне. Осы тапсырманы орындап болған болсақ, дұрыс, осыған 3 ұпайдан өзіміздің бағалау парақшамызға жазамыз. Жақсы, жарайсыздар, алып келеміз. Тапсырмаларды маған бере қойыңыз. Жақсы. Енді оқушылар кітаптан біз шифрлау несін өткен болатынбыз, Морзе әліппесін. Морзе әліппесін ашып, өзіңіздің аты жөніңізді кодтаймыз. Морзе әліппесін ашамыз. Дәптерге жұмыс. Дәптерге жазамыз. Апай, жазып қойды. Кәне. Морзе әліппесімен кодтаймыз. Кәне. Кәне, қыздар. Жақсы. Морзе әліппесімен
Жақсы. Енді бұл тапсырманы орындап болған болсақ, оқушылар, біз жасанды интеллект қазіргі көлемде көп қолданып жүр, күнделікті де қолданып жүрген болуларыңыз мүмкін. Жасанды интеллекттің біз қазіргі таңда қай түрін көп қолданып жүрміз? ChatGPT-ді білеміз, ja? Енді біздің бүгінгі қазір ChatGPT-ге біздің сұраныс жіберетініміз менің жеке роботым қандай болады деген сұраныс жібереміз. Әрқайсымыз компьютерларға отырамыз да, браузерді ашамыз. Рабочий столда сіздерде Google аккаунт деген қане отырасыздар. Рабочий столда ChatGPT деп жазамыз. Бірінші қандай болады? Көрдіңіз бе? Қапайлықта шығарып бересіздер қол. Мне кажется, жоқ болады. Жоқ болып кетеді. Копайлот деген бағдарлама бар. Копайлот деген платформа бар, сол жасайды. Робот шығарып берді ма? Шығармады ма? Не роботын ғана сіздерге мәлімет шығарып береді. Копайлот деген сол бағдарламаны біліп алыңыздар. Өте жақсы бағдарлама платформада, то есть өзіңізге керек фотоны
Қане, не орындадық қане? Не сұраныс жібердік роботқа, ChatGPT-ге? Сізді не сұраныс жібердіңіз? Мадина, шықты ма сұранысыңыз? Енді қазір есімімді және оның қандай болатынын Жақсы, жарайсыздар. Так, Азамат. Мен роботтың суретін. Робот салған кезде осы сурет Робот туралы, сіздер дұрыс сұраныс жібермегенсіз. Түсінбедім, қандай көмек керек екенін нақтылаңыз дейді. Жақсы. Қане, не шықты, Алина? Капайлатқа кірдіңіз ба? Келесіде алда, капайлат деген осы. Алдағы уақытта сұраныс жіберіп білеміз ба жеке-жеке өзіміз? Не деп іздедіңіз? менің роботым қандай Сізге мәлімет шығарып берді ма? Жақсы, жарайсыз. Неге сұранды? Робот деп жазбадыңыз ба? Робот деп жазсаңыз, сіздер кез келген нәрсені шығарып. Бірақ сіз сұранысты дұрыс қолдана білуіңіз керек. Жақсы, жарайды. Жақсы оқушылар, жарайсыздар, қане жинақталамыз, орындарымызға келеміз. Енді соңғы үй тапсырмасын берейін. Оқушылар, үй тапсырмасына мына ASCII кодтау кестесінің көмегімен мына сөздерді кодтап келеміз. Дәптерімізге үй тапсырмасы деп жазып аламыз. ASCII кодтау кестесімен бірінші, екінші тұрғанын ондықпен, соңғысын екілікпен кодтаймыз. Жақсы ма? Жазып аламыз. Үй тапсырмасы ASCII кодтау кестесінің көмегімен мына сөздерді кодтаймыз. Жазып алып ба? Үй тапсырмасын. Жазамыз. Үй тапсырмасын. Так, енді оқушылар барлығымыз аяқталып қояды. Барлық ұпайларыңыз шығарыңыздар. Жас беріңіздер маған аламын. Так, енді барлығын жада қоямыз, бағылы парақшаларымызды. Ат жөндерін жазыңыздар. Бүгінгі сабақты қаншалықты жақсы түсіндік па, түсінбедік па, кері байланыс алайық. Содан кейін бір-біріне жайлап шығып, мына жерде кері байланысты басамыз. Қараңыздар. Яғни бүгінгі сабақты жақсы түсінсеңіз, жасыл, бағдаршамның жасыл түсін, сәл түсіндім десеңіз, сарыны, мүлдем түсінбедім десеңіз, қызыл шамын басасыздар. Келе қойыңыздар. Қаншалықты түсінгендеріңізді мына әрқайсыңыз жеке-жеке басып шығамыз. Түсіндік қоя? Жақсы, отырамыз, жарайсыздар оқушылар. Бүгінгі сабаққа өте жақсы қатысқандарыңыз үшін рахмет. Енді үйге тапсырманы алдыңыздар.